Ты тут есть, блядь. Опа. Нахуй ты сюда пришел? Бурятик, Сюда, нахуй. сюда, не сюда иди. Сюда, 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 блядь. нахуй. Дядя, блядь. Сюда, блядь, бегом, нахуй. Бегом, сука, поположу на месте, нахуй, всех ебать. Рука, сука, на вас, Дядя. пидорів, не дрогне, нахуй. Вас не Документы. жалко, пидорасы, нахуй. Документы есть? Ёбани. У тебя? Пиздишь? Документы, блядь. Дядя, а ты бурятик? Казах. А, казах? Казах, нахуй. Слышь, а что ты тут забыл, нахуй? Дядя, а что ты тут делаешь? Такая... Черт ебаный, что ты тут забыл, нахуй? Забрали с работы. Что? С работы забрали. С раб- Работы забрали. Откуда? С Казахстана? Какой работы? Казахстана, да? Казахстана, ты сюда приехал, придурок, блядь. Казахстан, Все, хорош. Ще вести, сука, пидорасів, нахуй. Сука, ёбаный. Тащить їх ніхто не буде, нахуй. Енді қазір әлеуметтік желіде бір видео тарап жүр. Ол видеоны біз де каналымызға салдық. Онда кәдімгі азиат біреу, кімсің десе, қазақпын дейді. Украинде қолға түскен. Украиндер оны қол, тұтқындап алған. Анау өзін қазақпын деп айтады. Енді әлеуметтік желіде: «Ой, ол қазақ емес екен, жансақтау үшін қазақпын деді», анау мынау деген сөз тұр. Анық қанығын біз білмейміз, бірақ каналға салдық. Танитындар, білетіндер болса, ол видеоны, бұл кім, дәлелдесін. Екіншіден, ол қазақ болса, ол орыстың әскеріне неге барды? Біздің Қазақстанның қорғаныс министрлігіне қарасты армия ма? Міне, соның барлығын анықтауға тиіспіз. Сосын, қазақтар, тікелей немесе жанамалай бізге ақпарат беріңіздер. Егер Қазақстан Ресейге әскер жағынан көмектескен болса, онда біздің құдайымыз жасады. Біз Ресей мен Қазақстанның бір екендігін халықараға дәлелдесек, мына сұмырайларға да, Тоқаевқа, Назарбаев әулетіне тұтас санкция салдыруға болады. Олардың шетелдегі арам ақшасын бір тиынын ала алмайтын қылып мұздатып тастауға болады. Ертең оның барлығын демократиялық Қазақстан орнаған кезде мемлекетке қайтаруға болады. Сондықтан Қазақстанның әскері Ресейге көмекке барды ма, бармады ма, осы мәселені дәлелдеу Қазақстандағы мына зұлым жүйені құлату құлатпаумен тікелей қатысты. Егер біз жеткілікті дәлелді тауып шықсақ, аталар, аналар шықса, аға бауырлар шықса, менің інім бәлем бәлем, менің балам түген түген Қазақстанның бұйрығымен Ресейге армияға кетті немесе Қазақстан жерінен жылжып Ресей жаққа кетіпті, одан ары хабар ошар білмейміз, менің баламды жаңағы білмейтін бір жат жерге алып кетіпті, балам хабар ошарсыз кетті, балам армияда еді, міне, бәленше айдан бастап хабарсыз кетті, осы сияқты деректер жеткілікті болса болды. Иә, балаңызбен соңғы бір айда, соңғы 2 айда хабарсыз қалсаңыз, балаңыз «Мен құпия әскери міндет өтеймін, анашым, алаңдама» деп кетіп қалған болса, онда оның басқа ешқайда кеткен жоқ, ол Ресейге кетті. Сондықтан осындай ата аналар, туыстар, мысалы, әскери салада қызмет істеп жүрген достарың ізім қайым аяқ астынан жоқ болып кетсе, онда солардың бірге оқыған курстастары, сыныптастары, бізге хабарласыңыздар, класстастар, хабарласыңыздар: бәленбай түгенбай әскери жұмыста еді, міндетін өтеп жүрген, аяқ астынан бәлен уақыттан бері жоқ болып кетті. Болды, соның өзі жеткілікті бізге. Біз мынау жоғарғы жаққа жеткізсек, Қазақстан билігі Путиннің жаңағы өлген әскерінің орнын қазақпен толтырып жатыр деп жеткізсек болды. Тоқаевың бұларға бұйым болмайды. Бір түшкірсе, Тоқаевың тоңқалаң асады, бір түшкіргеннен қалмайды. Сондықтан біздің қазақтар актив, белсенді болып, өзіңіз осындай ақпараттың барлығын қоймай бізге жеткізіңіз.